Қазағым қашаннан ақ сүйіктелсің, сүйіктел жүйріктерді жиып көрсін. Жүрсін ағам батасын берген еді, құлағыңа отыршы құйып көршім. Жүрсін аға төменнен бата берген, айтыстың абыройы биік болсын. Оу хиллали лиллали лали вай. Бісмілла әр ісіме болса бағдар, Алла деп сөз бастауды жөн санаңдар. Ассалаум ағалейкум астаналық нұрағамның өзімен көрші адамдар. Қазақтар екі күннің бірін тойғып, күнтізбені қызылмен қоршағандар. Хандықтың 550 жылдығына былтыр өткен тәлімі мол шараң бар. 25 жылдығында тәуел еркіндіктің дүркіретіп тойлайтын зор шамаң бар. Бір наурызды тойласаң 5 күн бойы, мейрамды болармысың сонша қамдар. Шоуайтысқа келдіңдер демалсақ деп, қатысқан ақындар мен әнші адамдар. Осы елдің демалысы жақсы өтсін деп, тынбай еңбек қып жүрген қанша адам бар. Мың рахмет Болат Ринат ағаларға, сіздерге алғыс айтады барша адамдар. Ал бізді мынау отқан ел қолдасын, әр сөзге таңдай қағып тамсанар зал. Дәл осы айда 15 күн демалса да, тағы 15 күн демалыс аңсағандар. Жақсылап бір демалып қайту үшін біздерге дем беруден шаршамаңдар. Хайла лилла лилла ли. Қазақтың түгендейік қайбір жайтын, ақын едік талапқа сай жырлайтын. Сайлаудан соң кеп қалсам шоу айтысқа, көңіл аппақ әпкем жүр айдындайтын. Біздерге Нұр Отанның жолын берсін, табанын еш сайлаудан тайдырмайтын. Сол сайлауда жеңілген партиялар қабәттен болдау енді той қылмайтын. Елден қолдау таппаған депутаттың құдай-ау бірі бар ма қайғырмайтын. Қайта ақын болғаным қандай жақсы, қанаты оңайлықпен қайырылмайтын. Себебі өздеріңдей жанкүйер бар, айғайы мен беретін айбындайқын. Ақындар депутаттан бақытты ғой, халықтың қолдауынан айрылмайтын. Хиллали лилла лилла ли. Ай, сен әлгі кешюдағы мөлдірмісің, бұл жерге қайдан ғана келдің құсым. Бойдақ кезде ән айтып жүруші едің, еңбегіңнің елге арнап ең құндысың. Аяқ асты оянып ақындығың, шоудың да көрсетпексің енді үлгісін. Қайдан ғана айт, неге сонша айтысқыш бола қалдың, немене тасып жүрме зор бір күшің. Тілің шығып айтса қалатындай, соншалықты кімдерден көрдің қысым. Айтпақшы сен жақында келін болып, тапқан жан екенсің ау тең құрбысын. Келіннің жауы ене дейді кейде, жауыңнан күнде таяқ жеп жүрмісің. Әдегенге мәдейтін ақындардан дауласуды үйренуге кеп жүрмісің.
бізбенен салғыласып, опыт жинап, енеңмен айды сайын, деп жүрмесің ау, хилләлі де билләлі. Бастасақ әуелі біз, бұл біздің бойға сіңген әдебіміз. Айтысқа алғаш рет шығып тұрмыз, әнші боп айтылса да әуеніміз. Әуде. Біздерге қызу болсын қошеметің, сіздерге түзу болсын сәлеміміз. Әуелі барлығыңа сәлем берсін, Әуелбек мөлдір деген әдемі қыз. Сырымдай жалғайыншы бұл баланы, келін мен ене жыры жыр болады. Бүгінгі аналарға қарап тұрсақ, қызының қылығында мін болады. Барған жерде кеудеңді бастырма деп, айтқан ақылы қызына сұм болады. Қайын жұрт жақпай жатса қайтып кел деп, өңі қашып жүздері сұрланады. Таңғалмаңыз айын рұқсап айтысам, ақ құдай боп айдыныңа қонып тұрмын. Екі ауыз сөздің басын қоса алмасам, анамнан неғып қазақ боп неғып тудым. Бұл сырым ауыз декен таңдайлы екен, қоңқиған мұрын декен маңдайлы екен. Қолына кесе ұстап шай ішкенде ауызы тимейтін жер қалмайды екен. Дәл мынадай тістерін жууға күнде қанша паста арнайды екен. Мұрнының тарту күші күшті боп тұр, кішкене арырақ отырмасам болмайды екен. Бір демалып, бір демалғанда барлығын тартып кетер мұрынның пылесостан алмайды екен. Мен онда пылесосты іске қосам, тісіме тисе берсең тіске басам. Қос тесіктің кетесің, біреуіне ұстолыңнан қаттырақ ұстамасаң. Мөлдір ау, таңғалмаңыз маған қарап, сырымда тур өзіңдей адам болады. Бет аузымды көрдің де қорқа бердің, отырғандай ужастик канал қарап. Жай кезде бұлай қатты ашылмаушы еді, аузым ашылып тұр саған қарап. Мына пылесос мұрыным тартқан кезде, тек тежелеп ес адамдар аман қалады. Әдемі көйлегіңіз былған басын, бұл сырым өте бұзық балаң болады. Ішке қарай демалған ештең емес, сыртқа қарай демалсам жаман болады.
айларым шындалым. Ай тоқдомраның дауысы жоқ боп кетті, сондықтан проблемасы көп боп кетті. Өзімше алып шыққан түрім еді. Звуктың проблемасы көп боп кетті. Қазақстанда тоқшылық болғаннан соң мен түгіл домбырамда тоқ боп кетті. Ау хилла лилла лилла лилла. Күніге қан кеміріп шекер жейтін ерке қыздың бейнесі кеңгейпің. Сендей келін көргенге қуанамын, енесінің жүрегін мекендейтін. Жаста болсаң ақылды келінсің ау, бір үйдің берекесін бекемдейтін. Жарыммен ұрыспайтын жақсы екенсің, күйеуін әкем дейтін көкем дейтін. Мөлдірдей жеңгелерден айналайын, өмір бақи сыйласып өтем дейтін. Мың жерден мақтаншы боп тұрған менен дауысын еркегіне көтермейсің. Оу хайла лилла лилла лилла. Бұл мөлдірдің арайлатсын, келін болса кешікпей бал ойнатсын. Күйеуіңнің есімі арыстан екен, сол жігітті бақытым деп ойлапсың. Қанша қасқыр жігіттер жүгірсе де аң патшасы арыстанды маңайлапсың. Мен бірақ таңғалатын бір нәрсе бар, мен түгіл қатқан осы талай бастың. Көжектей күп кішкентай болып алып арыстанның қасында қалай жатсың. Хилла лилла лилла. Сырымдай жауап берсек балаға біз, қадалған жерімізден қан аламыз. Ол рас, арыстанға тиіп алдым. Қалаңыз мен мейлі оны қаламаңыз. Оны мен қалай бірге тұрасың деп айтқаныңа жауап бере аламыз. Мысалы, күйеуіміз ұрса қалса, үндемей сабыр сақтап қала аламыз. Еріне сөз қайтарып керісетін бізде жоқ жалпылдаған жаман ауыз. Енеміз ескерту айта қалса, ешқашан айтпаймыз біз анаға арыз. Еркегіміз рұқсатын бермейінше концерт түгіл шықпаймыз далаға біз. Күйеуің ұрса берс, күйеуің ұрысты деп қаша берсек, ертең елдің анасы ей, кім болады? Сырымдай шырым бұрым майда қайным, мен сені жұтпақ түгіл шайнамаймын. Арыстанға тиген соң мына менің, бойымда тасып тұр ғой айбар айбын. Сондықтан да дәл сендей кәкір шүкір ақынды қарсылас деп санамаймын. Арыстанның сақалын сипап жүріп, мысықтың мұртыменен ойнамай.
деген бір үйдің салқымы ғой. Салқымнан сырым балаң үркіді ғой. Айтысып арыстанның әйелімен шекеміз шылқығанда шылқыды ғой. Арыстан мен мысық деп бөле жарып, сақал мұрт дегеніңіз күлкілі ғой. Кішкене қарны шыққан демесеңіз арыстанда мысықтың бір түрі ғой. Қайлали, лилали, лали. Бұл мөлдір суы мөлдір айна бұлақ. Жүзі бар жүз қыздан да жайдарырақ. Қызарып ұялғаны қандай жақсы. Жүзінен көрінбейді айдағы дақ. Кетерде мен бір ауыз сөз арнайын тілімнен қар өлеңнің қаймағын ап. Отауға жаңа түскен жас келінсің, ешқашан тура жолдан таймақ ұлап. Көбейте бір жыл сайын қазақ санын, азаймай тұрған кезде бойда қуат. Шын айтсам өнеріңде шаруам жоқ, көбірек отбасыңды ойла бірақ. Мен түгіл бар халыққа білесің бе, тұрады болмысыңның қай жағын ап. Алла жазса ана бол көп балалы, сауапты іске жақсылап сайланып ап. Он концерт бергеніңше он балаға бесік жырын айтқаның пайдалырақ. Хайлали-ли-ли-ли-ли-ли-ли. Бұл халық мөлдірді де артық көрет, ал мөлдір өлеңімен шалқып төгет. Кішкене қорқып отыр сахынадан, әншіге ақын болу үшін тәртіп керек. Бірақ сіз оны ұялтпай қолырыңдар, бұйыртса келер жолы балқып келет. Тағы да әпәдемі шумағы бар, бір миллион ұстатсаңдар айтып береді. Мөлдір сырым қазақтың баласы екен, көзінің ағыменен қарас екен. Тоқта десең осы мен тоқтатайық, өзіңмен айтысқан тамаш екен. Әпкеңді ақын қылып білестіріп, көрсеттің көңіліңнің балаша кең. Енді тек інім саған тілейтінім, жұрт сені нар тұлға деп санас екен. Аңқиған аузыңнан шыққан сөздер, ауыздан ауыздарға тарас екен. Ей, ей, ей.